Так, бәріңе сәлем, достар. Бүгін сендермен Досик KZ арнасы. Біз өткен бөлімде өйстіп не қылдық? Огород соқтық. Әй, ойбай, ойбай, огород деппін ғой. Үй соқтық. Так, енді бүгін мінекей. Өткен бөлімде айтқан едім мен сіздерге, короче, огород соғамын деп. Мінекей, бүгін ісі түскен шығар, міне. Огород соғамыз, короче. Енді маған 3 не керек? Ведро. Ведро керек. Қазір менде железо жоқ. Қазір шахтаға барып тауып келемін. Так, мына заттарымды сала салайын. Так, мынаны бүйтіп, мына неге қоя салайын. Вообще, мен кеттім. Так, достар, мен сонда мен екі ақ железо таптым. Болды. Енді, достар, шахта таппай жүрмін. Шахта тапсақ жақсы болатын еді. Так, мен қайдам десеңіздер, мен әне үй болды, бәрі көрініп тұрады. Опа, шахта. Уф, шахта қой әйтеуір. Так, мен дым көрмеймін, сондықтан мен видеоны стоп қоя тұрамын. Кеттік. Так, достар, сендерге бірдеңе айта кетейін. Мына жақта да мен он төртінші железо таптым, бірақ ар жағында тағы бір чё-то бір алмаз сияқты ма бірдеңе көрдім, иә. Оқа баруға қорықтым, еще түн батып кетіпті, адасып кетемін ба дедім. Бұл шахта деген мәссаған дәу, кәдімгі сөз жоқ дәу болғаны соншалықты, кәдімгі даже комнатаға бөлініп кеткен ғой кәдімгі. Ё-моё, кетіп жатайық. Айтпаса, мынаны неге қоя салайық. Так, болды, кеттік. Ой, жатпайды ғой. Не болып кетті? Ё-моё. Так, енді мына пісті деп ойлаймын. Хотя, ой. Айтпақшы, біз құр отырмай, мыналарды салсақ, бүйтіп, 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 бүйтіп саламыз. Енді біз пшеница ма, короче, бидай іздеп келеміз. Кеттік. Бүйтіп, мысалы, шөптерден, міне, осыны, осыны, смена ғой. Сосын бұны смена өседі, пшеница болады. Ол пшеница не деп жатсаңыздар, ол бидай. Бидай. Так, достар. Кішкентайлардан ол көбісінен шыға бермейді, кейбіреулерінен шығады ол. Тау өте қиын. Бір онын алайық, он. Онын жинап, бес бестен аламыз. Бірақ бір жағынан өте жақсы. Бүйтіп үй жағын шөптер, шөп басып атады. Сен барасың да жинап келесің. Бүйтіп артығымен де ала салайық былай. Мен мысалға міне қазір міне 10 болады. Міне 9 смена жинадық. Қазір мінекей 10. Уже қазір міне 11. Йо! Мынаны ойладым мен, не ма деп ше. Сөйтсем баран екен ғой. Ё-моё. Мына жоғалып кетеді бәрі мүмкін. Сондықтан өлтіріп тастайсың. Хей. Жақсы идея. О, сир. Так. Бір он екі ала салайық. Мінекей. Ой, он үш болып кетті. Сондықтан. Так, мен, по-моему, үлкен қылуым да мүмкін. Жарайды. Енді мен арнайы орнын жасаймын. Мына жерге. Қай жерге жасасам болады? Мына жерге жасаймын. Содан соң ар жағына мал қора жасаймын. Жарайды, мен ұстап қоя тұрайық. Сосын мына жерге жасап болған соң видеоны жалғастырамыз. Кеттік. Так, достар, міне мындай картинка қойып қойдым. Так, айтпақшы, нелерім дайын болған шығар. Мен түк істеген жоқпын бағана, видеоны стопқа қойып әшейін жүрдім. Так, так, тук, тук. Мінекей, міне пол железник болдық. Енді мынақа заттын салсайын. Асаналар қажет емес қазір бізге. Ой. Мінекей жасадық. Так, енді видеоны стоп қойдырайық. Мына жақта енді қазір забор соға салайын. Содан соң жалғастыратын боламыз. Так. Так, мінекей. Видео стоп қойдырайықшы. Короче, жалғастырамыз, кеттік. Так, достар, мінекей. Так. Так, мінекей, опа, опа. Так, достар, енді араларыңыздан бүйтіп менің видеомды көріп жатқан енді бәрін не қой, енді кейбіреулер бар шығар енді. Уф, не деп кеттім. Видеомды көріп жатқан адамдар кейбіреулер сенбеуі мүмкін. Ой, мынау өтірік, не бұл? Екі бөлімнің ішінде былай дамып кетті деп жатқан, деп жатқандар болатын шығар. Мен не о не десе де о десін, бірақ мен өз немен неғып жатырмын. Еще мен себет ашатын кезде өз көздеріңізбен аштым. Көрген шығарсыздар. Так, мінекей болды. Так. Осы бөлімді бітіреміз бе? Так, жоқ, бұлай бітірмейміз. Тағы мына жерге бір клетка соғамыз, сосын бітіреміз. Давайте. Так, достар. Мен әбден шынымды айтайын, негізінде мына мына клетка соғуға кәдімгі плотно еріндім. Мәссаған. Негізі мен шынымды айтайын, мына негізінде осының барлығын бір күнде соғып тастадым, міне. Мәз әйтеуір өліп жатыр ғой. Негізінде мен ең басында айта кетейін, осы бірінші енді мен осыны үйді соқтым ғой. Соғып болдым да, негізі сосын кішкене не қылдым, видеоны кішкене тексеріп көрдім, ұнады, сосын тағы да сразу осыны огород соғу деген түсіріп тастадым. Енді лаж жоқ, тағы мынау чё-то бүйтіп айтатын шығарсыздар, мынау не, мынау не деп. Так, жарайды, енді тағы соғамыз. Мына жаққа үлкен қылып, давайте. Так, мінекей мынандай қылып не қылдым. Енді птицаны табу керек. Кеттік. Короче, мен кішкене тауып болғаннан кейін видеоны жалғастыратын боламыз. Және де забор соғып не қылу керек. Кеттік. Так, мінекей енді заборды алдық. Алды, енді жүгіріп барып мынаны соға саламыз. Так. Ой, ё-моё, жетпей қалды. Енді тағы қанша? 1, 2. О май гад. Үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш. Тағы он үш керек. Так, видеоның оған тағы да стопқа қоя тұрамыз. Кеттік ендеше. Так, мінекей енді 8-ін жинадық. Бағана ғана таң атты. Так. Енді тап өйстіп үйің шөбін жұлмайсың да. Осы ойында өйстіп не қыласың ғой. Так. Кәдімгі плотно шаршап тұрмын. Кәдімгідей. Бүгін өзім сразу екі, ойлаңыздар, екі видео түсіріп тұрмын. Енді басқа күндер енді қол тимейді. Тренировка болады дегендей айтпақшы. Мен кішкене қуанып жүрмін. Мен емес, жалғыз басқа да адамдар барлығы қуанып жүр. Ол сабақ бітейін деп жатыр. Ес, аз-ақ уақыт қалды бітуіне. Так, достар, мінекей, құр көріп отырмай, не қылыңыздар, каналға, ойбай, каналға жазылып, лайк басып отырыңыздар. Мінекей, халява. Так, так, так. Міне, так, болды. Осы видео сіздерге қатты ұнады деп ойлаймын. Өйткені, сразу өйстіп салып тастағансың ғой екеуінде. Енді достар, енді, бір, енді бұдан лайк сұрамаймын. Қалаған бір лайк болса, және де просмотрға, көрермендерге қарай, мына жерге мал қора соғамыз. Содан соң заттарды тауып жатса зачарование, содан соң, портал в ад, содан соң, тағы бірдеңелер соғамыз. Так. Так, енді сендермен болған дос, сау болыңдар. Так, достар, қойып отырайық. Қазір мен өзім, не айтады, түрімді көрсетемін. Ай, бағанағы жерде мен дұрыс қате айттым. Өз түрімді көрсетемін деппін ғой. Нет, өз скинімді көрсетемін деп. Айтпақшыдай, өз енді, скоро влог болады. Мен өткен жолы да сіздерге айтқан едім, влог болады деп, бірақ ол жолы болған жоқ. Енді осы жылы 25 майда точно болады влог. Енді достар, міне осы скин ұнаса лайк басыңыздар, сосын описанияға осы скиннің атын жазып жіберемін. Так, сендермен болған Тосик. Сау болыңдар. Каналға жазып, ол егер де видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, келесі жолы не істеймін, қора салайын ба, әлде шахта қазайын ба? Тек өз пікірлеріңізді қалдырсаңыздар болады. Сіздермен болған, давайте.